burada mazmundama hatta aударma баспасынан Франц Кафка деген жазушының Қамал және процесс деп аталатын романдары қазақ тілінде жарық көрді. Бұл аталмыш жазушының қазақ тілінде тұңғыш рет жарық көруі. Кафка деген кім? Ол 20-шы ғасырдағы ең үздік деп танылған үш жазушының бірі екен. Онда біз неге осы уақытқа дейін танымағанбыз? Бұрын тіпті оның атын да естігеніміз жоқ қой. Себебі оның шығармалары түгел дерлік авторитарлық қоғамға, тоталитарлық жүйеге қарсы жазылған дүниелер екен. Совет одағы кезінде 1965 жылы Мәскеуде ғайыптан тайып, оның бір кітабы жарық көріпті. Бірақ көп ұзамай ол сөреден алынып қалған. Сол кезде бұл кітап қара базарда дефициттің дефициті болған екен. Одан кейін Кафка шығармалары біздің елімізде жарияланбаған. Тек 21-ші ғасырдың бас кезінен бастап жариялана бастады. Бірақ қазақ аудиториясына енді ғана жетіп отыр. Биыл жазушының қайтыс болғанына 100 жыл толды. Кафка 1892 жылы Прага қаласында ауқатты әулет отбасында дүниеге келген. 1922 жылы 40 жасында дүниеден озған. Ұлты еврей, неміс тілінде жазған, чех тілінде де жазғандары бар екен. Жазушының аты Франц, бірақ көпшілік оны фамилиясымен атап кеткен Кафка деп атайды. Франц кішкентайынан өмірге сын көзбен қараған жан екен. Ол өзіне де, жазғандарына да сын көзбен қараған. Жазған дүниелерін дүркін-дүркін қайта қарап, түзеп, толықтырып отырыпты. Тіпті жарыққа шығып кеткен дүниелерін де қайта қарайтынға ұқсайды. Осылайша көп дүниелері қай уақытта басталғанына қарамастан қатар аяқталған сияқты болады екен. Бірақ өзі ешбір шығармасын аяқталды деп есептемеген, яғни көңілі толмаған. Тіпті дүние саларында өзінің жақын досына барлық қолжазбаларын өртеп жіберуді аманаттапты. Бірақ ол өртеудің орнына бәрін жинақтап, ретке келтіріп, баспадан шығарған. Өмірінің соңына дейін досының шығармаларын насихаттаумен өткен. Осылайша өмірге сын көзімен қарап, барлық нәрсені сын елегінен өткізумен өскен жазушы өзі өмір сүрген ортаны да, оны басқаратын жүйені де сын тезіне алады. Жазушы бірақ ешкімді ештемені жалаң айыптамайды. Болғанды болған күйінше қарапайым тілмен суреттей отырып, оқырманға бар шындықты тұспалдай жеткізеді. Мысалымен келтіреді. Оның мысалдары жай мысал емес, мысқылды мысалдар. Романдағы қамал ұғымының әскери қамал мен сарбаздар гарнизоны ешқандай қатысы жоқ. Ол мысалы Мәскеудің Кремлі, Астананың Ақ Ордасы секілді шенеуніктер отыратын орын. Жазушының оны қамал деп алуы оған деревнялардағы қарапайым халықтың қолы жетпейді, мұң зары өтпейді. Мұны жазушы бір жер өлшеуші маманның басынан кешкен оқиғалар арқылы суреттейді. Әкімшілік жүйедегі әділетсіздіктерді сол маманның көрген құқайларымен бейнелеп жеткізеді. Бұл жүйенің іріп-шіргенін, шенеуніктердің адамгершілікке жат кейіптерін жеріне жеткізе суреттейді. Оқырманға көп нәрселер тұспалмен де ұқтырады. Оқиға қай жерде болған романда нақты айтылмайды. Өйткені бұл жайт жер шарының империялық пиғылдағы кез келген елінде болуы мүмкін еді. Шенеуніктердің кінәсінен жер өлшеуші маман бір қиырдағы деревняға тап болады. Ол жерге бұдан пәлен жыл бұрын жер өлшеуші керек деп орталыққа хат жіберілген екен. Ол хат көп бөлімдердің арасында адасып жүріп төлен жыл өткеннен кейін бір шенеуніктің қолына түседі де әлгі жер өлшеушінің жер түбіндегі деревняға жібереді ғой. Ол деревняға бұл кезде жер өлшеушінің қажеті болмай қалған. Жергілікті әкімшілік жоғары жақтың бұйрығын бұза алмайтын болғандықтан амал жоқ оны мектептің қарауылы етіп қабылдайды. Жер өлшеуші кімге шағынарын білмейді, ал қамал шенеуніктері болса мұны қабылдамайды. Ондағы басшылармен кездесу үшін көрмеген қорлықты көреді. Жергілікті әкімнің өзімен ұшырасу үшін оның ашынасы болып жүрген Фрида дейтін буфетші келіншекпен байланысып көңіл қосуға дейін барады. Ондағы іс қайткенде қамалдағы шенеуніктермен тілдесу, бұған Фрида көмектесуі керек. Сол үшін тіпті онымен үйленеді. Мектептің бір бөлмесінде бірге тұрады. Ол класс бөлмесі болады. Таңертең үй жиһаздарын жинап класты босатады да кешке қайтадан орындарына жайғастырады. Ал қамал шенеуніктері болса жергілікті халыққа білгендерін жасайды. Жолсыз әрекеттерге барады. Бірақ оларды бетінен қағатын ешкім жоқ. Оларға заң жүрмейтін секілді. Халықтық мерекелердің бірінде қамал шенеуніктерінің біреуі деревня тойына өкіл болып келеді. Сол той барысында өкілдің бір қызға көзі түседі де таңертең ертемен оған хат жазып шабарман жібереді. Қыз терезесін ашып таза ауа жұтып тұрғанда шабарман келіп хатты береді. Қыз оқыса әлгі шенеунік түске таяу қамалға қайтамын, қазір тездетіп қонақ үйдің пәленінші бөлмесіне кел деп жазған екен. Қыз ашуланады да қатты жыртып жыртып шабарманның бетіне шашып жібереді. Міне пәле осыдан басталады. Өкіл қамалына қайтып артынша қызмет бабымен тіпті басқа жаққа ауысып кетеді.
Бірақ жергілікті шенеуніктер оның жыртысын жыртып, қыздың әкесін жұмыстан шығарады. Үйін тартып алып, шеттегі бір жаман лашыққа көшіреді. Ол деревнедегі ең таңдаулы өрт сөндіруші еді. Оның наградалары мен мақтау қағаздарына дейін үйінен жинап алып кетеді. Қыздың әкесі сөйтіп жұмыссыз қалады. Бір етікші досы Жамалға келген етіктердің бір бөлігін бұған беріп көмектескен болады. Бірақ ол да кейін кешірім сұрап көмектесуден бас тартады. Бүкіл деревня бұлардың бойына олақ салады. Өйткені бұлармен байланысқан кез келген адам жергілікті шенеуніктердің қаһарына ұшырайды. Тіпті туысқандары да бұлардың үйіне бас сұғудан қалады. Мұнан соң қыздың әкесі қамалға барып кешірім сұраудың жолын іздейді. Бірақ ол әрекетінен ештеңе шықпаған соң күнде таңертең қамал мен деревня арасындағы жол торып шенеуніктері тосумен болады. Келе жатқан пайтон арбаларды тоқтатып, ішіндегі кез келген шенеуніктен кешірім етуін өтіне береді. Олар бізден не үшін кешірім сұрайсың деді ғой. Мұның жауабы олар үшін көмескі, сонда да қоймайды. Кешіріңіздер дейді. Күз, қыс, көктем бойы қар жаңбырдың астында тұрып, күймелі шенеуніктерді тосумен жүреді. Көпшілігі бұған тоқтамайды да. Сөйтіп жүріп, ақыры мүгедек қалып кетеді. Бұл кезде екінші қызы үйге үнемдік ақша табу үшін түнгі барларда жігіттердің көңілін табумен жаман жолға түсіп кетеді. Бір отбасының мұндай тағдыры қамал шенеуніктерінде, жергілікті деревня шенеуніктерінде селт еткізбейді. Процесс бұл үдеріс емес. Сот процесс. Жалпы процесті үдеріс деп аудару орынсыз. Процесс күйінше қалу керек деп білеміз. Франц Кафка өзінің осы аттас шығармасында сот процесінің жұрт көзінен таса, құпия түрде орындалатын үкім шарасы бар екенін де жария етеді. Шығарма әлдекім Йозеф К-ге жала жапқан болу керек, өйткені ол заңға қайшы бөтен ештеңе жасамаса да үй қамаққа алынып отыр деп басталады. Прокурист Йозеф 30-ға толып дүниеге келген сәтін тойлайтын күні ұйқыдан тұрғанда өзінің тұтқын болғанын біледі. Бұл өз сүр ойдап көп нәрсеге әлі жете мән бермейді, бәріне өте жеңіл қарауға бейім. Тіпті қауіп төніп келе жатқанда да алдын ала ештеңе қолданбайды. Іс насырға шапқан кезде ғана жағдайдың нашар екенін мойындайды. Қазір енді соның бәрі дұрыс емес екенін аңғарғандай. Мұны тұтқындауға келгендер күдіктімен дұрыстап сөйлеспейді де. Олардан бұл бір қателік болар, сіздердің тұтқынға алу туралы ордерлеріңіз бар ма деп сұрайды. Сөйтіп міне менің қағаздарым деп құжаттарын көрсетеді. Олар болса біздің онда қандай шаруамыз бар? Шынына келгенде өзіңізді жас баладан жаман ұстайды екенсіз. Қайдағы бір ордер жайында салғыласып, өзіңіздің орасан зор сұмдық процесіңізді қысқартамын деп ойлайсыз ба? Біздің ведомство ешқашан өздігінен барып тұрғындар арасында кінәлілерді іздемейді. Кінә заңда айтылғандай сот төрелігіне өзі шақырады. Сол кезде билік бізді күзетшілерді жіберуге мәжбүр болады. Заң солай. Мұнда қандай қателік болуы мүмкін дейді. Йозеф өзіне кімнің жала жапқанын және не деп қаралағанын, соттың қандай кінә қоятынын біле алмай дал болады. Күзетшілер мұның үстіндегі киімдеріне көз тігеді. Заттарыңызды қоймаға өткізгенше бізге бергеніңіз дұрыс. Қоймада бұларды алмастырып қояды. Сонымен қатар біршама уақыт өткеннен кейін сат жібереді. Істің аяқталған аяқталмағанына қарамайды. Ал сіз мұндай процестердің қаншалықты ұзаққа созылатынын білесіз. Әрине қойма әйтеуір бір уақытта заттарыңыздың өтемін қайтарады. Әйтсе де олар түкке тұрғысып бағаланатын өзінен өзі түсінікті. Өйткені сату кезінде заттардың бағасы олардың құны бойынша емес, пара бойынша белгіленеді. Саудадан түскен ақшада ізім қайым жоғалады. Олар жылдап қолдан қолға өтіп жүреді ғой дейді. Сосын екі күзетші мұны көрші бөлмеге жайғасқан инспектор алдына алып барады. Инспектордың әңгімесі де күзетшілердің сөзімен бірдей шығады. Бәрі гражданский киінген, әрекеттерінің бәрі құпия. Бұл болған жәтке сенерін де сенбесін де білмейді. Жасырын сот процесі шынымен ұзаққа созылады. Бұған жұмысын істеп жүре беруге рұқсат етілген, бірақ еш жаққа ұзап кетуге құқы жоқ. Мұның істі болғанынан банкте қызмет орнында өзге жұртта хабардар болып қалады, бірақ не үшін екенін олар да білмейді. Йозеф сот процесінің барысы туралы білгісі келіп талай табалдырып тоздырады, әйтсе де ештеңе біле алмайды. Сөйтіп жүргенде деревняда тұратын жер иеленуші немере ағасы келеді. Бұл оны провинциядан келген елес деп атайтын. Йозефтің ісі жасырын жүргізіліп жатқанын естіген ол, бұл жақсы емес, мұның соңы жаман болады деп жұмыстап отырған жерінен өзінің ескі танысына бір қарт адвокат қалып барады. Йозефтің ешқайда барғысы ешкімге жалынышты тәуелді болғысы келмейді. Өйткені ол өзінің ешбір жазығы жоқ екенін біледі. Немере ағасы мұны өз танысына сүйреп апарғандай деді. Әйтсе де Йозеф адвокаттың айтқандарына көніп ығына жығыла алмайды. Көп уақыттар өткен соң бір күні түнде баяғы күзетшілер тағы келеді. Бұл жолы мұны олар ай жарығымен қаладан тыс тасып ататын орынға алып барады. Йозеф екі жендеттің ырқына еріксіз көнуге мәжбүр. Олар мұны тыржалаңаш шешіндіріп киімдерін бір жаққа қаттап алады да өзін тасқа жатқызады.
Йозеп бұл қалай деп таңдануымен болады. Өзі әлі бір ретті көрмеген судья қайда? Өзі қабылдауына жете алмаған жоғарғы сот қайда? Йозеп қолын көтеріп алақанын жаяды. Екі жендеттің бірі оның тамағын қолымен ұстап тұрады да, екіншісі жүрек тұсынан пышақты тереңдете соғып, оны екі рет бұрап алады. Йозеп жанары сөніп бара жатып, жендеттердің қарсы алдында беттері беттеріне тие ақырын күтіп тұрғанын көреді. «Ит сияқты», деді ол. Бұл масқара тағдыр жазуымен өзінің кейін де жалғасатынын сезгендей деп аяқталады шығарма. Франц Кафканың бұл шығармасы заң жүйесіндегі заңсыздықтарға қарсы шығарылған үкім секілді көрінеді.